биыл үздіксіз жауған жауын шашын астықтың сапасы мен түсімін төмендетіп жіберді қолайсыз ауа райы диқанға да техникаға да қол байлау болды егін орағы ұзаққа созылып кетті элеваторларға түскен бидайдың қырық пайызға жуығы ешқандай класқа жатпайды алайда қазақстандықтар биыл наннан тарықпайды деді әлихан смайылов премьердің айтуынша ауыл шаруашылық саласындағы техника ескірген нан болса ән де өкмет үкімет биыл ауа райының қолайсыздығына жиналған астық көлемі жеткілікті қазақстандықтар наннан тарықпайды деп сендіріп отыр ұн және нан өнімдері азық түлік корпорациясы мен өңірлік тұрақтандыру қорларының резервтері арқылы қамтамасыз етілмек еліміздің барлық өңірінде астық жинау науқаны аяқталуда Бұйыл он миллион тонна бидай жиналды бүгінгі таңда еліміздің барлық өңірлерінде астық жинау аяқталу сатысында Облыстар әкінділіктерінің директері бойынша ортанша өнімділігі 9,7 сантимир гектарынан 16 4 миллион тонна астық бастырылды. Оның 11 4 миллион тоннасы бидай. Егер дәкілдар бөнісінде қарасақ, бидай жиналатын алан 13 4 миллион гектар құрайды. Өнімділігі 8-да гектардан 11 4 миллион тонна бастырылды. Майлы дәкілдар 1 9 миллион гектар немес 68 пайыз орташа өнімділігі сегіз де төрт центнер гектарына болғанда бір де алты миллион тонна май тұқымы жиналды дегенмен өсімдік шаруашылығында кейбір маңызды мәселелер әлі күнге дейін шешімін таппай отыр айталық жергілікті атқарушы органдар заманауи суару технологияларын енгізу жұмыстарын дұрыс ұйымдастыра алмауда бұл суды үнемдеп қолдануға мүмкіндік бермейді бидайдың жаңа сорттарын өсіру жұмыстары да нашар жүріп жатыр аграрлық ғылыми жүйені түбегейлі қайта қарау қажет деді премьер министр сондай ақ смайылов ауыл шаруашылық саласындағы техниканың әбден тозғанын айтты жергілікті атқарушы органдар заманауи суару технологияларын енгізу жұмыстарын дұрыс ұйымдастыра алмай келеді бұл су шығынын азайтып өнімділікті арттыруға мүмкіндік берген болар еді еліміздің құбылмалы климатына бейімделген жергілікті сорттарды өсіруге ерекше көңіл бөлу керек бидайдың жаңа сорттарын өсіру жұмыстары нашар жүруде аграрлық ғылыми жүйені түбегейлі қайта қарау қажет сондай ақ ауыл шаруашылығы техникаларының паркін жаңарту мәселесі өзекті болып қалып отыр әбден тозығы жеткен техника егіс жұмыстарының сапасына да өзінің кері әсерін тигізуде биылғы жаз диқандар үшін оңай өтпеді аптап ыстық пен құрғақшылықтан алқаптағы егін қатты зардап шекті одан кейін толассыз жауған жаңбыр астық сапасын түсіріп жіберді бұл егін орағын созып жіберді дейді смайлов қазір элеваторларға түскен бидайдың қырық пайызға жуығы ешқандай классқа жатпайды дегенмен қазақстандықтар биыл наннан тарықпайды деп сендіреді пример. үкімет нан тапшылығын өткен жылдан қалған қор есебінен шешпек сондай ақ фермерлерге қатысты әділ сатып алу бағасы белгіленді айыппұл салынбайды несиелер мен қарыздарды қайтару мерзімдері ұзартылды жеңілдетілген дизель отыны оның ішінде астықты кептіру үшін қажетті отын көлемі бөлінді ал бидайды тікелей сатып алу үшін тиісті қаржы бөлу тұралы шешім қабылданғанын айтты смайылов Әселім қалкен ахмедияр ильясов тк қырық телеарнасы астанадан